Армысыз құрметті телекөрермен, эфирде журналист Жанар Датқызы. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағымен таныстырып өтейін. Облыстық перинаталдық орталықтың акушер-гинекологы Гүлстан Жұмабайқызы келіп отыр екен студиямызға. Қош келіпсіз. Кешелі бері жалпы қалада бедеуліктің эндоскопиялық хирургиялық емдеудің заманауи технологиялары тақырыбында шеберлік сағаттары өтіп жатыр екен. Жалпы өзінің білімі мен тәжірибесімен бөлуге эко орталығының, Алматыдағы эко орталығының бас дәрігері Данияр Жақыпов келіп жатыр. Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Иә, шынымен де сіз айтып өткендей, екі күннен бері біздің орталықта тәжірибе алмасу мақсатында біздің дәрігерлер мен Алматының дәрігерлерінің арасында осындай жақсы сабақ өтіп жатыр. Мастер-класс деп аталады оны. Негізі біздің орта облыста экоцентрінің ашылуына осы орталықтың дәрігерлері көптеген көмегін тигізген, солардың көмегінің арқасында бізде эко орталығы ашылды. Сол бұрыннан жұмыс істеп жатқан осы Алматыдағы орталықтың дәрігерлері біздерге келіп үйретіп, біздің дәрігерлер Алматыға барып үйреніп, соның арқасында осында эко орталығы ашылып отыр. Сондықтан да Данияр Жақып өзінің жағы тәжірибесімен бөлісу мақсатында осындай шеберлік классын ұйымдастырды. Жалпы бедеулікті эндоскопиямен емдеу, хирургиямен емдеу жолдары дейді. Бұл тәсіл алғаш рет қолданыла ма біздің өңірімізде? Бұған дейін қай тәсілдерді қолданып жүрдіңіз? Негізі бедеулік деп отырғанымыз, енді егер де жаңағы ретті жыныстық қатынас болған жағдайда бір жылдың ішінде егер де жүктілік тумайтын болса, сонда біз бедеу деген диагноз қоямыз. Есепке аламыз, бедеу деген диагноз қоямыз. Бұл негізінен әйелдік және ерлік бедеулік болып екіге бөлінеді. Мысалға, отбасында жүктілік болмаған жағдайда ең алдымен бірінші ер адамды тексеру керек. Себебі 38%-те осы ер адамдардың себебінен жүктілік түзілмеуі мүмкін, туындамауы мүмкін. Екінші 40% әйелден, егер де ерінің денсаулығы жақсы болатын болса, біз онда әйел адамды тексереміз. Статистика бойынша 40%-те әйелдер және 22%-те екі жақтан да әртүрлі бір себептердің әсерінен осы бедеулік пайда болады екен. Бұл эндоскопиялық әдіс жақыннан бастап пайдаланып жатқан жоқ. Жаңағы медицина біраз неге алға дамыған, жетілген. Сондықтан да бұл әдіспен осы 10 жылдың көмек шарасында, көлемінде қолданып жүр емдеу. Жалпы бедеулікті қалай емдейді? Эко ең ақтық тәсіл осы, қателеспесем. Әрине. Оған дейін қандай ем шаралары қолданылады? Қай жерде емдейді бізде? Себептеріне байланысты болады. Мысалға, бірінші ең басты себебі бұл қабынудың салдарынан түтіктің өткізгіштігінің бұзылуы. Екінші, әртүрлі жаңағы эндокриндік организмде өзгерістердің байланысты. Үшіншіден, бұл жаңағы эндометриоздың әсерінен болып табылады. Сондықтан да, егер де түтіктік фактор болатын болса, осы түтіктің өткізгіштігін қалпына келтіру үшін осында эндоскопиялық әдістер, емдеу әдістері қолданылады. Рахмет, Гүлстан Жұмабайқызы. Жалпы осы сіз атап өткен диагноздар, олар бара-бара пайда болады ма? Әлде былай туа бітті осындай бедеулік диагнозыменен ондайлар да болады ма? Туа біткен бедеулік деген болмайды. Бара-бара пайда болады. Негізінен, мысалға, егер де қыз баланың жыныстық мүшелерінің қандай да бір аномалиясы, мысалға жатырының болмауы, түтіктерінің болмауы болатын болса, онда ол енді сол себептердің әсерінен болмай тұрған бедеулік болып есептеледі. Ол жаңағы жыныс мүшелерінің даму ақауларына байланысты. Ал негізгі ең басты себебі ол біріншіден жасанды түсік жасату. Қыздардың арасында өте жиі кездеседі жасанды түсік жасату. Соның әсерінен, соның салдарынан осындай бедеулік пайда болады. Екіншіден жаңағы жыныстық ерте жетілуіміздің себебінен. Себебі қазіргі жасөспірім жеткіншектер жыныстық қатынасты ерте жастан бастайды. Ол да соның әсерінен, мысалға, жыныстық жолмен берілетін аурулары өршиді. Немесе жаңағы бір ғана жыныстық жаңағы партнерінің болмауының себебінен. Сондықтан да осындай
қабыну процестерінің әсерінен бедеулікке әкеліп соқтырады. Түрлі инфекциялық аурулар деп жатсыз жаңа. Жалпы енді осы ретте алдын алу жолдарын айтып өтсеңіз, барша қыз-келіншектерге жүктілікті жалпы жоспарлау керек дейді дәрігерлер. Қай кезден бастау керек және қайда бару керек ол үшін осы ретте? Негізінен жаңағы әйелдің бала туу функциясы 18 бенен 35 жастың аралығында ол сол қалыпты жағдайда өту керек сол кезде. Сондықтан да отбасын ең алдымен жүктілікті жоспарлау керек. Біріншіден жүктілікті жаңағы баланы жоспарлаған кезде бірінші дәрігерге барып анализдерді тапсырып, мысалы қан анализінде гемоглобинін анықтау керек. Мазоқ жұғындысында, қынаптың жұғындысында, қынаптың тазалық көрсеткішін анықтау керек. Және қандағы әртүрлі инфекциялық ауруларды анықтап, соларды емдеп, соның дұрыс жағдайда болған кезде жаңа жүктілікті жоспарлауға болады. Және де міндетті түрде 1-2 ай бұрын фолий қышқылын пайдалану керек. Оның бәрін гинеколог дәрігері тағайындайды. Жалпы қыз балалар жоспарлау үшін алдымен толықтай тексерісті өту керек деп жатса, ал ер адамдарға да керек па? Әрине керек. Себебі жаңа 22%-те әйел менен ер кісінің организміндегі әртүрлі ауруларға байланысты бедеулік болады дедік қой. Сондықтан да міндетті түрде ер адам мысалға спермограмма тапсырып, соның құрамында қабыну процесі бар ма, немесе жаңағы сперманың жаңағы шамасыздығы бар ма, соны анықтап, сол арқылы біліп, сосын барып жүктілікті жоспарлау керек. Экстракорпоральды тәсілмен ұрықтандыру, бұл қаншалықты қолданыста қазір? Негізі біздің облыс бойынша жаңағы бедеу, 17% бедеу жаңағы жанұя біздің облыста тіркеуге алынған. Соның ішінде біздің экоцентрде 500 пар, 500 жұп жаңағы есепте тұр. Соның 300-і жаңағы экстракорпоралды жаңағы эко әдісімен жүктілікті не алуға жоспарлауға жаңағы өтініш беріп отыр. Жылына біздің республикадан облысқа 40 қана жаңағы ақсыз квота бөлінеді екен. Шектеулі. Сондықтан да осы қалған кезекте күтіп тұрғандар көп болғанмен орын шектеулі дейсіз ғой. Жалпы осы гинекологиялық ауруларды емдерді жетілдіру мақсатында өтіп жатыр ғой мына бүгінгі өтіп жатқан мына іс-шараларыңыз. Қандай тәсілдері бар қазір қолданыста? Осыны айтып өтсеңіз. Қолданыста енді негізінен Данияр Уәлиханович келген мақсаты бұл мысалы эндоскопиялық әдіспен осы ЭКО-ға дайындалып жатқан, ЭКО-ға барам деп ниеттеніп жатқан әйелдерді бірінші эндоскопиялық әдіспен гистероскоп арқылы жатырдың қуысының жағдайын анықтап, лапароскопия арқылы аналық безінің жағдайын, егер де жаңағы жабысу процестері болатын болса, соларды ажыратып, аналық безінің жағдайын анықтап, мысалға ЭКО-ға барған кезде аналық безінің пункция жасауға сондай қолайлы жағдайлар тудырып, барып қана сондай ЭКО-ға бару керек екендігін түсіндіріп бізге айтып өтті. Бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалды. Гүлстан Жұмабайқызы, осы сәтті пайдаланып, барша қыз-келіншектерге кеңес беріп өтсеңіз. Жалпы неше жасынан бастап қыз бала өзінің денсаулығына әсіресе осы ана болуға кішкентайынан дайындау керек пе, әлде кеңес беріп өтсеңіз? Негізі жыныстық жетілуден бастап, қыз балалар етеккірі келгеннен бастап, аналары қадағалап отыру керек, етеккір циклының бұзылысы жоқ па, жаңағы күнделікті ай сайын етеккірі келіп тұрады ма, қыз баланың гигиенасына өте жаңағы көңіл бөлу керек, жүріс тұрысына мысалы мектептегі жыныстық жаңағы жолды ерте бастамауын қадағалау керек, сол жөнінде жаңағы сосын қабыну процесі жылы киіну қыстың уақытында сондай кеңес беремін. Рахмет. Бүгін бізде студияда қонақта болған облыстық перинаталдық орталықтың акушер-гинекологы Гүлстан Жұмабайқызы болатын. Ал мен өздеріңізбен келесіге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.